Видео бастап жіберейік. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен мен, Данил. Және бүгінгі видеода біз деген осы бір бөліктен деген нені, выживание қайтадан жалғастыратын боламыз. Иә, бір аптадан асып кетті видео шықпағалы, сондықтан шығарайын деп жатырмыз. Так, уже каникул. Мен қайтадан видеоларды тағы да сіздерге видеолар дайындап қоятын боламын, оны күтіңіздер. Қайтадан каналдың активін қайтадан көтерейік. Ал мен болсам жалғастыра берейін. Так, бүгін біз мына жақта порталға барамыз. Короче, алдында мен көріп қалдым осы порталды. Достар, осыны ойна, осы картаны ойнағандар бар ма? Астына плюс қалдырып кетейік, осы картаны ойнағандар болса. Ал мен болсам мына порт, ой, мына суда бір бәле болды ғой. 21-де ойнаған еді. Мына жаққа су құю керек қой примерно да. Бұл сундугына алтын бар екен. Как раз бұны біз кімдерге береміз? Бартерлерге. И одан жемчуг аламыз. Бәрін тонап алсайшы, бәрін. Смарток. Потом мына жақты не істеу керек? Үстідегі блоктарды сындырамыз ау, не қылса ше. Үстідегі блоктарды сындырайық. Мына жақта қойып алайық. Ал оның сіздер каналға тіркеліп отырыңыздар, достар. Баяғыда жоқ болып кетуге тырысатын боламын егер. Так, жазда как раз видео деген қырғын болады деп тұр ғой, иә, примерно да. Так, опа, Варден. Варден жаққа қарай барайық. Варденде луттар жақсы болады дегендей. Мына жақта алмаз, о. Все, алмаз бар. Плюс алмаз. Так, ой, мынау қырылмай кетті ғой. Мынаны басамыз. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Алмаз как раз. Алмаз деп броня жасасам ба екен или инструмент жасайын ба? Оны әзірше шешпеймін, достар. Көреміз, драконға баратын боламыз келесі бөлімде. Келесі бөлімде жб драконға қарап, сол жб сонымен аяқталуы мүмкін. Тағы да қандай контент түсірейін, комментарийға жазып кетіңіздер. Өз ойларыңызды жазып айтып кетсеңіздер болады. Если түсіріп көремін онда, егер де маған мүмкіндік болса. Так, опа, оп, оп, хоп. Так, бұл жақты өтіп тастағанбыз. Опа, ойбай, мына жақта типа варден шақырылады ғой, иә. Ну, мына жақта алмазды алып кете салайын, әдемі тұр екен. Хоппа, маған бәрібір. Мына сундукты аламыз, іштегі заттарды алып кетеміз. Все, айнытпай жасапты, иә. Мынау картаның авторы кім екен? Әдемі жасаған ғой негізі. Майнкрафттың нелерін, постройкаларын бұрыннан біледі ғой ше. Қанша дегенмен мықты мықты авторлар жасайды ғой бұндай карталарды негізі. Сіздерге ұнаса, енді лайк басып отырыңыздар. Ой, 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 мына тышқан, ойбой, құлап кетті құрсын. Так, алтындарды балқытып қоя салайық. И мынау зомбидің еті. Так, опа, хопа, мына жақта жедел тұр екен ғой, жедел тұра берсін. Біз, по идее, кубол іздейміз. Анау не, атқа барамыз да. Атта не болады? Анау ифриттерді өлтіру керек болады. Ифриттерді өлтіреміз, уайымдамаңыздар, достар. Хардкор түсірейін ба, достар? Комментарий жазып кетіңіздерші, хардкор түсір деп, егер де түсіргенді қаласаңыздар. Мына щитті қалай жасайды де? Ой, ұмытып қалдық қой уже, Майнкрафтқа кірмегелі қай заман. Ұмытып қалыппыз ғой уже. Ойбу, мына жаққа кіре салайыншы, ерінбей. Сәл ғана қалыппын ғой. О, бізде щит бар енді, автоматически тағатын ше қазір, қазіргі обновлениеде. Так, мына жаққа барайық енді. Опа, бізге су керек как раз. Оп, хоппа, қып алынғансыз. Енді үстіндегі блоктарды не істейміз? Мынаны лава қазір не істеп кетеді? Лаваны құрғатып тастамасын, а то киркамен қырып отыратын желание жоқ оның. Мына не істеп қояйық, бізге лава қаншалықты керек қой өйткені. Так, қимай, мыналар кедергі жасайды. Жб алып тастай салайын, на всякий случай алып тастай салайық. Хоппа, хоп. О, лава тірі. Все, біз порталымызды соғайық. Оп, хоп, мына жаққа қоямыз. Енді тағы бір лава. Хоп, тағы бір. И все, мынау үсті қалды. Енді ананы қыра саламыз. Алмаз кирка керек оған. Ой, мына жақта, ой, лавалар бітіп жатыр уже. Ну, жетеді сонда да. Все, екі лава керек, мына құру керек. Так, мен, достар, алмазный кирка жасап алайын, маған керек ол. Ана жаңа обсидианный блок бар ғой, соны қазу үшін. Так, потом, достар, кстати, ораза қабыл болсын. Ораза ұстап жатқан жандарға айтарым: ниеттерің қабыл болсын. Так, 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 хоп, хоп, хоп. Оразаның соңғы күндері, ой, мынау жақсы не болып қалды? Оразаның соңғы күндері жақындап қалды уже, так что қарыз ұстағандар болса, қабыл болсын. Қарыз, қарызбен де ұстасаңдар да, қабыл болсын. Қанша деген ниет қой енді. Бұл жақта не, лажы болса, бірақ қарыз ұстаған дұрыс. Мен өзім ұстаған жоқпын, өйткені мен осы үш жыл бұрын ораза ұстап, қарыз болғам. Ол қарызды өтеп тастадым. Жалпы, өзімнің өмірбаянымды айта бермей, ары қарай ойнайын құрсын. Кешіріп қойыңыз, кешіріп қойыңыздар, егер ұнатпай жатсаңыздар. Опа, адский мир. Чё там ба? Адский мир. Так, адский мирде бізге неге бару керек? Крепость қа, астыға түсу керек бізде. Астыда золотолар болуы мүмкін, егер де бартерлерге беретін. Мына блокты алып ала салайық. Хоппа, хоп, мынаны қоямыз, қоямыз, салынамыз. О, как раз бізге ифриттер. О, как раз, как раз. Ей, ё-моё, мынау енді мен осылай ойнай алмай қаламын, достар, кешіріп қойыңыздар енді. Кешіресіздер деген ойдамын. Так, нан жеп ала салайық, нанды. Бізге нан. Так, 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 как так, мына жаққа жауып қоя салайық. Артық блок қанша деген, мынаны да қоя салайық деп. И потом бізге ифрит шықпай ма, не? Так, мына сундукты тонап алсайық. О, как раз мына мынаумен кубол істейміз ғой, мына блокпен. О, бля, не бар екен ғой? Ер тоқым. Ой, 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 абайлаңдар, ей. Ой, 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 болмай қалды, достар. Енді сонда да ифриттің заттарын алдық, око края жасап алдық. Алғашқы око краямыз осы выживаниядағы. Жоқ, мына кубал жасап алдық осындай, қазіргі версиядағы ше. Так, достар, осымен видеоны аяқтаймын мен. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Және де мен толық қарап шығыңыздар менің видеоларымды, егер де жаңадан келген болсаңыздар. Сіздермен болған мен, Даниил. Сау болыңыздар.